Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Теміртау қаласында төбесі құлағалы тұрған үйлерді жөндейміз деген шенеуніктердің уәдесі сағызша созылып келеді. Тұрғындар жергілікті биліктің шатыры металл тіреуіш арқылы тұрған көпқабатты үйлердің үш пәтерін тұруға жарамсыз деп танығаннан кейін қарасын көрсетпегенін айтады. Нұрмұхамбет Әбдібековке аймақтағы азық-түлік бағасы жайында күніне 3 мәрте есеп беріледі. Теңгенің еркін бағамына байланысты облыста азық-түлік пен тауар құнын негізсіз көтерілуіне жол бермеу мақсатындағы арнайы штаб өз жұмысын бастады. ArcelorMittal Теміртау компаниясы жұмыскерлерінің жалақысы 25%-ға қысқартылмайтын болды. Акционерлік қоғамның ресми өкілі 4 қыркүйектен бастап күшіне енуі тиіс шешім кейінге шегерілгендігін жеткізді. Теміртау қаласында төбесі құлағалы тұрған үйлерді жөндейміз деген шенеуніктердің уәдесі сағызша созылып келеді. Оның үстіне жарты жылдан бері жақындарының үйлерін паналап жүрген халықты әкімдіктегілер жақында ғана баспанамен қамтамасыз етіпті. Тұрғындар жергілікті биліктің шатыры металл тіреуіш арқылы тұрған көпқабатты үйлердің үш пәтерін тұруға жарамсыз деп танығаннан кейін қарасын көрсетпегенін айтады. Үйімді шенеуніктердің сөзіне сеніп босаттым деген Игілік Әбдірашитов пәтерлері апатты деп танылған үш отбасының бірі. Арман болып қалған пәтерінің төбесі ортасына түсуге шақ. Шатырды жарты жылдан бері мына металл тіреуіштер ұстап тұр. Бірақ оның көпке жетпейтінін мойындаған атқамінерлер баспананы жөндеуге асықпай отыр дейді. Содан бері осы жүрміз. Қазір 6 ай болды. Әкімшіліктен бір квартира берді біздерге. Со қазір кішкентай ұлым тұрып отыр сонда. Бала шағасымен. Енді қаяққа баратынымыз білмейміз. Мына қыс болса келіп қалды енді. Ал екі бірдей сараптама жүргізіп, үш пәтерді тұруға жарамсыз деп таныған әкімдіктегілер құрылыс компаниялары арасында тендер жариялапты. Іске білек түріп кіріскен жергілікті билік өкілдері жарты ғасырдан бері жөнделмеген үйлерді толық қанды қалыпқа келтіреміз деп уәде берді. Ол үлкен қадағалауда. Ол міндетті түрде біз оны қадағалаймыз. Өйткені енді ол біздің тұрғындарымыз, біздің Теміртау қаласының енді үй 60 жылдар салынған үйлер ғой, енді өздеріңіз білесіздер. Сондықтан енді олдай үйлер бізде болмай тұрмайды. Енді олдай апатты жағдай болғаннан кейін оған қазір енді бізге енді ең бірінші жаңа компанияның шешімі керек. Пәтерлері апатты деп танылған тұрғындарды уақытша баспанамен қамтамасыз еткен атқамінерлер қазір қаражат шағын қарастырып жатырмыз дейді. 6 айға созылған мәселені шенеуніктер 6 аптаның ішінде ретке келтіреміз деп отыр. Ал күндерін пәтерлерін торуылдаумен өткізетін тұрғындардың шенеуніктердің кезекті уәдесіне сенуден өзге амалдары жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Нұрмұхамбет Әбдібековке аймақтағы азық-түлік бағасы жайында күніне 3 мәрте есеп беріледі. Теңгенің еркін бағамына байланысты облыста азық-түлік пен тауар құнын негізсіз көтерілуіне жол бермеу мақсатындағы арнайы штаб өз жұмысын бастады. Алдын ала болжам бойынша азық-түлік бағасы көтерілмейді деп күтіледі. Доллардың көтерілуі сырттан келетін тұрмыстық техника мен электронды өнімдердің бағасына әсер етуі мүмкін. Аймақ басшысы облыстық инфляциялық үдерістерді ұстап тұру штабымен бірлесе селекторлық жиын өткізді. Нұрмұхамбет Әбдібеков аймақта баға өсімін ұстап тұруға шаралар қолдануды тапсырды. Ал қала мен аудан әкімдеріне баға мониторингін ұйымдастырып, дүкендер мен жанар жағармай сату орындарында, айырбас орталықтары мен ірі сауда үйлерінде тауар бағаларын негізсіз көтеруге жол бермеу үшін түсіндіру жұмыстарын жүргізу керектігін ескертті. Ал облыстық ауыл шаруашылық басқармасы болса, агрария өнімдерінің қымбаттауына негіз жоқ екендігін айтады. Себебі бұл өнімдер өз елімізде жасалғандықтан доллардың көтерілуі тауар құнына әсер етпеуі керек. Сол себепті де штаб мүшелері барлық сауда нүктелерін аралап, бағаны қатаң бақылауға алған көрінеді. Өз сүтті өзіміз өндіреміз, етті өзіміз өндіреміз. Енді оларды өзіміз өндіруші шаруашылықтар өндіріп отыр ғой. Біз шетелден долларға сатып алып отырған жоқпыз. Сондықтан түсінушілікпен қарап, осының бағасын өсірмеу жөнінде сондай шаралар жасап отырмыз. Әрине кейбір осы жалпы тауарлардың сүт өнімдерінде де мысалы кейбір тауарлар шетелден сатып алынады. Бұл белгілі, бірақ соған қарамастан бағаны өсірмеу жөнінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Облыс басшысы орын алған жағдайды қатаң қадағалауда ұстау керектігін тапсырды. Нұрмұхамбет Қанапияұлы негізсіз тауар құнын көтерген пайда күнемдерге қатаң жаза қолдану керектігін де айтты. Кешеден бастап шаһарымыздағы ірі сауда үйлері мен супермаркеттерде баға қойылымдары бақылауға алынды. Бұл мәселе жөнінде облыс әкіміне күніне 3 мәрте есеп берілетін көрінеді. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Артаев, 1 Қарағанды телеарнасы.
Ал ArcelorMittal Теміртау компаниясы жұмыскерлерінің жалақысы 25%-ға қысқартылмайтын болды. Акционерлік қоғамның ресми өкілі 4 қыркүйектен бастап күшіне енуі тиіс шешім кейінге шегерілгендігін жеткізді. Компания басшылығы мұны теңге бағамын еркіне жіберілуімен валюта нарығындағы өзгерістермен байланыстырады. Еске сала кетсек, ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының бас директоры өткен айдың ортасында жұмыскерлердің жалақысын 25%-ға дейін қысқарту туралы бұйрыққа қол қойған болатын. Компания басшылығы сол кезде бұл шешімді аймақта орын алған геосаяси және экономикалық қиыншылықтармен байланыстырған болатын. Бүгінгі күні өндіріс ошағының басшылығы өз мүмкіндіктерін қайта қарастырып, мүдделі тараптармен келіссөздер жүргізуде. Недавних изменений в валютном регулировании АО ArcelorMittal Темиртау заявляет о том, что компания откладывает свое решение о снижении заработной платы работникам предприятия на 25%. В настоящее время АО ArcelorMittal Темиртау пересматривает свои возможности и продолжает переговоры с заинтересованными сторонами. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Alugal, Galvin, Hercule. Galvin. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Абай ауданында көктемгі су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға арналып салынған үйлер толығымен қолданысқа берілді. Естеріңізге сала кетсек, Абай ауданы көктемгі табиғат апатының соққысын алғашқы болып қабылдаған болатын. Аудан бойынша 7 елді мекен суға батып, 96 отбасы зардап шеккен еді. Жылжымалы мүлікке келтірілген материалда шығын есебі бойынша бюджеттен 17 миллионнан астам ақша төленді. Бүгінгі таңда Абай ауданында тұрғын үй құрылыстары толығымен аяқталып, шығын өтемақылары толығымен төленген. Облыс әкімі Нұрмұхамед Әбдібеков Жұмабек ауылында болып, бірнеше пәтерге кіріп, жаңа баспана қожайындарымен тілдесті. Қоныс тоймен құттықтап, бақытпен береке тіледі. Қиын жағдайда болып отқанда келіп, осында кездесіп едік, сонда айтып едік, келістік, шыдандар, нәтижесі дұрыс болады деп. Өйткені көңіл аударушына тиісті жағдай жасамыз. Сол соңынан бүгін Құдайға шүкір осындай нәтижеге жетіп жатырмыз. Күмісай Алдамұратова да көктемде су тасқыны кезінде зардап шеккендердің бірі. Қабырғасы қақырап, іргесі сөгілген баспананың орнында бүгінгі күнде зәулім үй тұрғызылған. Сонымен кәріз құбырлары тартылған. 4 бөлмелі үлкен үйге қол жеткізген Күмісайдың басшылық өкілдеріне де қаржылай көмек көрсеткен азаматтарға да айтар алғысы мол. Рахмет. Алғысым өте көп. Су кіргізіп берді, паровое отопление, барлық өте жағдайдың бәрін жасап берді. Барлық жағдай бар, жақсы, рахмет. Көктемде зардап шеккен отбасыларға баспана салу мәселесі аяқталды. Жалпы облыс бойынша 346 үй салыну керек болатын. Бүгінгі таңда 51 үйдің құрылысы толықтай аяқталған. Әкімшілік мамандары алдағы уақытта 42-тің біріне дейін барлық үйлер салынып бітеді деп жоспарлап отыр. Мына көктемде су тасқынға байланысты осында Абай ауданы бойынша ең үлкен зардап шеккен үйлердің саны болды. Бүгінгі таңда 6 үй салынатын болып жатқан, бәрі 6 үй бітіп жатыр. 6 үйге иелері кіріп жатыр. Сол сондықтан осы Абай ауданы бойынша зардап шеккен үйлерді бәрін біз ретке келтіріп, құрылыстарын бітіріп, үйге иелерін кіргізіп жатырмыз. Жалпы зардап шеккен үйлерді қалпына келтіруге үкіметтен 3 миллиардтан астам қаражат бөлінсе, облыстық бюджет 1 миллиард теңге бөлген. Сондай-ақ зардап шеккендерге қоғамдық қордың көмегімен 8 миллион 507 мың теңгеге қосымша көмек көрсетілген. Меруерт Балкиева, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақ хандығының 550 жылдығы аясында Жезқазған қаласындағы орталық алаңға күйші, жырау, қолбасы, батыр бабамыз Кетбұғаға арналған ескерткіш орнатылмақ. Бұл жөнінде Ұлытау жеріндегі ұлы тойда жүрген арнамыздың тілшісі мәлімдеді. Тас мүсіннің құрылысының бастамасын облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков және жазушы, тарихшы, ғалым Тұрсын Жұртбаевтар бастап берді. Енді байқау жарияланып, сәулетшілер абыз бейнесін жасауға атсалыспақ. –
сан ғасырдан сұрыпталып кетбұхан ерлік істері мен күйлері мен жырлары бүгінгі ұрпаққа дейін жалғасқандығын жиынға қатысушылар атап өтті. Салтанатты шараға облыс және жергілікті әкімшілік қызметкерлері Тоқтар Әубәкіров пен Тұрсын Жұртбаев сияқты белгілі тұлғалар қатысты. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков алғы сөз сөйлеп, кетбұхан ерлік пен елдік жолындағы патриоттық істері кейінгі ұрпаққа үлгі болуы тиіс екендігін жеткізді. Осындай басадор бабаларымызды ұлықтау арқылы біз жас ұрпақты мемлекетшілік пен патриоттық сезімге, туған жерін, өскен елін сүюге тәрбиелейміз. Олай болса, баршаңызды осынау маңызды оқиғамен шын жүректен құттықтаймын. Өмірлеріңіз өркене берсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын. Рахмет. Кейбір деректерде кетбұқа Шыңғыс ханның баласы өлгенде ақсақ құлан күйін шығарған десе, кейбір тарихи мәліметтерде Жошы ханның және Құлағу ханның жолдасы болғандығы айтылады. Ақын, күйші, би, жауынгер қолбасшылық қабілетімен танылған тұлға Найман руынан шыққан. Бүгінде абыз атында қор құрылып, бірнеше кітаптар жарық көрген. Ескерткіш те осы қорға халықтың жинаған қаржысымен тұрғызылмақ. Ескерткіш негізінен халықтың қаражатынан болады жинаған. Есепшот ашылды. Рұқсат алынды, жер бөлінді, ендігі конкурс жарылып, ескерткішке еңселі ескерткіш орнату. Ескерткіш кімге керек? Ол біздің артымыздағы жас ұрпаққа, келеші ұрпаққа керек. Өзінің тарихын білу керек. Жиналған жұрт одан кейін жергілікті өлкетану мұражайына ат басын тіреді. Мұражайда атақты қалмақтар мен екі елдің тағдырын шешкен Ұлытау өңіріндегі бұланты шайқасы бейнеленген. Сондай халқымыздың ертедегі тұтынған бұйымдары мен қару-жарақтары қойылған. Оған қоса Жезқазған қаласының мол тарихы да көпшілікке мысты өңірді таныстырып тұрғандай. Алмас Мұсабеков, Жанабек Нарф, Олжас Ғаппасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қала бойынша жол көлік оқиғалары азаймай отыр. Соңғы 7 айдың ішінде 112 жол көлік оқиғасы орын алған. Басым көпшілігі жүргізушілердің жылдамдықты арттыруынан туындай. Алайда адам өліміне әкеп соқтыратын жайттар азайған. Соңғы мәліметтермен салыстырғанда бұл көрсеткіш 25-тен 11-ге дейін төмендеген. Бүгінгі күнде балаларда жол көлік оқиғаларының басты фигуранттарына айналған. Ішкі істер департаменті мамандарының берген мәліметтері бойынша осындай 16 оқиға тіркеліп, балғындар әртүрлі дене жарақаттарын алған. Жылдамдықты арттыру бойынша жыл басынан бері 37 құқық бұзушылық анықталған. Ал қаламыздың кейбір көшелерінің ені тар болғандықтан апатты жағдайлар жиі орын алып тұрады. Бүгін ведомство аралық комиссияның кезекті отырысында ең қауіпті жайттар орын алатын көшелердің аты аталды. Жол апаты орын алған жағдайда кісі өліміне дейін әкеп соқтыратын қаламыздағы ең қауіпті көшелері Зелинский, Ермеков, Складская, Асфальтная, Күзембаев, Құрылышылар даңғылы, Бұқар жырау, Ерубаева. Сондай ақ көше қиылыстарында орнатылған бейне камералар жоғары жылдамдықта келе жатқан көліктерді жиі түсіреді. Соның нәтижесінде бүгінде жүргізушілер жол ережелерін сақтамайтын болған. Бұдан бөлек қаламызда жол маркерлері жүргізілетін болады. Оларды Бүркіт кафесінің жолынан бастап Алматы бағытына дейінгі жол айрығына дейін салады. Маркерлер күн сәулесі арқылы қуаттанады. Алтынде жарық шашып, жүргізушілерге ескерту белгісін береді. Әзірге жарық маркерлері шетелден сатылып алынбақ. Ал қала көшелеріндегі жол жүру тәртібін реттеп отыратын бағдаршамдар мен басқа да жол белгілері жаңғырту үшін биылғы жылы 225 миллион теңге бөлінген. Эксплуатация светофорных объектов 100 миллион бағдаршам нысандарын пайдалануға берілді. Жол белгілерін жаңарту мақсатында 19 миллион теңге бөлінді. 1 миллионнан астам қаржы басқа да жөндеу жұмыстарына арналды. Айта кету керек, қаламызда 2014-2015 жылдарға арналған қауіпсіз аула іс-шараларының жоспары комиссия отырысында талқыға салынды. Осы уақытқа дейін тек 22 аула ғана қауіпсіз деп танылып, төлқұжат берілген. Алайда 2013 жылы аула ұрлығы ретінде 29 қылмыстық іс тіркелсе, 2014 жылы 24 іс қозғалған. Ең бастысы, тұрғындардың енжарлығы іс-шараларды жоспарлы ұйымдастыруға кедергі келтіреді, дейді мамандар. Ағымдағы жылы Ішкі істер департаменті облыс әкімшілігімен бірлесе отырып, қауіпсіз аула жоспары бойынша біршама шаралар қатарын ұйымдастырып отыр. Алдағы уақытта жоспарланған шаралар жүйесі тұрақты түрде жүргізіліп тұратын болады. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мектепке жол акциясы өз жалғасын табуда. Бұл жолы бір топ қалалық мәслихат депутаттары тұрмысы төмен отбасы балаларын жаңа оқу жылына қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етті. Халық қалаулылар жылдағы дәстүрлі асардан биыл да жаңылмады. Келесі аптада қайырымдылық эстафетасы Нұра, Абай, Осакаровка аудандарында жалғасын таппақ.
Кішкентай Андрейдің қуанышында шегі жоқ. Ол биыл бірінші сыныптың табалдырығын аттамақ. Табысы аз отбасының балаларына алдағы жаңа оқу жылына қажетті керек жарақтарды қалалық мәслихат депутаттары сыйға тартты. Қағаз қаламнан бөлек оқушы сөмкесінен бастап мектеп формасы мен қысқа күртеше кішкентай бүлдіршін үшін ерекше тосын сый болды. Күз маусымымен бірге жаңа оқу жылына қауырт дайындықтардың да басталатыны белгілі. Бірақ ол өзімен бірге біршама материалдық шығынды да талап ететіні сөзсіз. Атқамінерлер ат басын тіреген тағы бір отбасында 4 бала бар. Барлығы да мектеп жасындағы балғындар. Бүгін оларға да ерекше сыйлықтар берілді. Басты тосын сый дене шынықтыру пәніне арналған спорт киімдері мен мектеп формалары болды. Қуаныштан жүздері бал-бұл жайнаған балалар басшылық өкілдеріне алғыстарын айтты. Спасибо вам большое. Учитесь хорошо. Счастья вам. Әзірге бұл асарлатып көмек көрсетудің тек бастамасы ғана. Себебі әрбір бала мектеп табалдырған жаңа оқу жылына сай барлық талаптармен бірге аттау керек дейді депутат өкілдері. Сондай ақ қайырымдылық акциясы аясында жаңа оқу жылында мүмкіндігі шектеулі балаларға да қол ұшын созатын қарапайым азаматтар мен түрлі қор ұйымдары да бар. Көбінесе олар өз аттарын жарияламауды өтінеді екен. В течение всего времени. Бұндай көмек балаларға барлық уақытта да жасалынады. Мүмкіндігі шектеулі арнайы топтарға да қол ұшын беру біздің парызымыз деп есептеймін. Айта кету керек, қалалық аз қамтылған отбасыларынан бөлек ауылдық жерлерде де акция өз жалғасын таппақ. Алдағы уақытта Нұра, Абай, Осакаровка аудандары мен Балқаш қаласының әлеуметтік тұрмысы төмен отбасыларына көмек берілмек. Меруерт Балкиева, Марат Күлтенов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласының тұрғындары мен қонақтарының назарына көшбасшы жолы көркем фильмінің түсіріліміне байланысты Бұқар Жырау даңғылының бейбітшілік ал гүлзарынан бастап Әлиханов көшесіне дейінгі бөлігі уақытша жабылады. Тамыздың 22-сінен таңғы сағат 8-ден бастап 23-ке дейін аталмыш көше бойынша қатынайтын көлік қозғалыстарының бағыты Жауынгер интернационалистер мен Ерубаев көшелері арқылы жүзеге асырылады. Түсірілім тобы алдын ала туындаған қолайсыздықтар үшін кешірім сұрайды. Ертең, яғни 22 тамыз күні қаламызда Қазақстан Республикасы Конституциясының 20 жылдығы мен кеншілер мерекесіне арналған шағын ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Шаһар әкімшілігі барлық қарағандылықтарды агрария өнімдерін арзан бағамен сатып алуға шақырады. Жәрмеңкелер қаланың келесі аумақтарында өткізіледі. Бұл юбилейный дүкені маңында, автостанция, бұрынғы Гринмарт, турист дүкені мен Степной 3 мөлтек ауданында, сонымен қатар Пришахтинскідегі орталық сауда үйі мен Сұрыптау елді мекенінде Феникс сауда орталығында, Майқұдықта ғасыр коммуналдық базарларына өткізілді. Аталмыш орындарда жергілікті кәсіпорындардың және ауыл шаруашылық тауар өндірушілердің ет, сүт, көкөніс өнімдері орташа базар бағасынан 15-20% төмен ұсынылады. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.